Армысыздар, құрметті көрермен, эфирде Қазақстан Тараз телеарнасы мен облыс әкімдігінің тілдерді дамыту басқармасының бірлескен жобасы «Тіл сақшысы» хабары және оның жүргізушісі мен Данияр Асқарұлы. Біз хабарымыздың бұған дейінгі санында Шу ауданындағы мемлекеттік тіл төңірегіндегі мәселелерге тоқталған болатынбыз. Сонда көтерілген мәселелердің нәтижесі қандай? Бүгінгі хабарымыз осы бағытта болмақ. Бізбен бірге болыңыздар. Еліміздегі бірлік пен этносаралық келісімнің негізгі темірқазығы мемлекеттік тіл екеніне ешкімнің таласы жоқ. Мемлекеттік тілді меңгеру ынтымақ пен келісімнің кепілі. Ал ұлтаралық бейбітшілік пен конфессияаралық келісімді сақтау мен нығайту елбасы жүргізіп отырған негізгі саясаттың бірі. Иә, тіл қашанда мемлекеттің ең асыл қасиеті, табан тірейтін тұғырлы темірқазығы. Тілде жанды нәрсе сияқты қалыптаса, дамиды, өркендейді. Мемлекеттік тілді дамыту үшін елімізде кешенді шаралар жүргізілуде. Десе де кей жағдайда қоғам арасынан да ана тіліміздің өз деңгейінде қолданылмай жатқаны ащы шындық. Қазақстан Республикасының тіл туралы заңының 21-ші бабы. Көрнекі ақпараттың барлық мәтіні мынадай ретпен: мемлекеттік тілде сол жағына, немесе жоғары жағына, орыс тілінде оң жағына, немесе төменгі жағына орналасады. Бірдей өлшемдегі әріптермен жазылады. Қажеттілігіне қарай көрнекі ақпараттың мәтіндері қосымша басқа да тілдерге аударылуы мүмкін. Қазақстан Республикасының жарнама туралы заңдарын бұзған үшін жауаптылық. Қазақстан Республикасының жарнама туралы заңдарының жарнаманың мазмұнына, тіліне қатысты бұзған үшін, егер ол жарнама жасаушының не жарнама таратушының кінәсінен болғаны дәлелденбесе, жарнама беруші жауапты болады. Қазақстан Республикасының тіл туралы заңнамасын бұзғаны үшін жауаптылық. Лауазымды адамның тіл білмеуін уәжетіп жеке және заңды тұлғалардың құжаттарын, өтініштерін қабылдаудан бас тартуы, сондай-ақ оларды мәні бойынша қарамауы 20 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салуға әкеп соғады. Осы баптың бірінші бөлігінде көзделген әкімшілік жаза қолданғаннан кейін бір жыл ішінде қайталап жасалған әрекеттер 40 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салуға әкеп соғады. Деректемелер мен көрнекі ақпаратты орналастыру жөніндегі талаптарды бұзу, ескерту жасауға кеп соғады. Осы баптың үшінші бөлігінде көзделген әкімшілік жаза қолданғаннан кейін бір жыл ішінде қайталап жасалған әрекет лауазымды адамдарға, шағын кәсіпкерлік субъектілеріне немесе коммерциялық емес ұйымдарға 10 орта кәсіпкерлік субъектілеріне 20, ірі кәсіпкерлік субъектілеріне 50 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салуға кеп соғады. Осыдан жарты жыл уақыт бұрын түсіру тобымызбен Шу ауданындағы орталық көшелердегі бірқатар сауда нүктелері мен дүкендерді таспаға түсіріп шыққан едік. Алғаш кезіккен дүкендеріміздің бірі міне мынау болатын. Автобөлшектерді саудалайды. Алайда атауы тек орыс тілінде жазылған, себебін дүкен иесінен сұрағанымызда тұшымды жауап бере алмаған еді. Бет-бетмен жанталаса өз өнімдерін жарнамалауға тырысқан жеке компаниялар мен бизнес құрылымдары заң талабын бейберекет бұзуға дағдыланып алғанға ұқсайды. Көшелерге жарнамаларын орнату мен безендірудің де тәртібі мен реті барына мән беріп жатпайды. Ал біз айтқан сауда нүктесі қазіргі уақытта өз жұмысын тоқтатқан. Аудандағы тіл саласына жауаптылар сауда нүктелері мен түрлі нысандарды біздің түсіру тобымызбен бірге аралады. Қазақстан Республикасы тіл туралы заңына қайшы келетін бірқатар дүкен иелеріне ескертулер жасады. Сәйкесінше, кәсіп иелері олқылықтың тез арада түзетілетінін айтып жатты. Ал Шу ауданына қарасты Дінмұхамед Қонаев ауылындағы әкімдік аппаратындағы маңдайша мүлдем жоқ болып шыққан еді. Тіпті ғимарат ішінде келеңсіз жағдайлар орын алғанын айтқанбыз. Қазал, кейін жабыстырып анаш.
Қашан алып тастап едіңіз? Кеше ғана. Бүгін алтын рекламная агенция деп. Дейін жазып тұрсыз. Қазіргі уақытта олқылықта ретке келтірілген, десе де 6 ай бұрын жүргізіліп жатқан құрылыс бүгінгі күнге дейін жалғасып жатыр. Бұдан бөлек Шу аудандық әлеуметтік бағдарламалар және жұмыспен қамту бөліміне барғанымызда қабырғадағы жазулардың басым бөлігі орыс тілінде болып шықты. Мұндағы жауапты бөлім басшысын орнынан таба алмадық. Қарамағындағы мамандар болса, қателік таяу арада түзетілетінін айтқан еді. Здание не на кого, білім бөлімі на кого, біз өзімізге жасап қойғанымыз ана жерде кабинетшік ретінде. А жалпы біз арендада отырмыз. Енді ішіндегі жазулар кімдікі? Жазулар біздікі, бірақ біз қазаға үлгеміз, ол қайта-қайта түсіп қалады, қазір қайтадан наверх өріпсіп қалады. Алайда баяғы жартас сол жартастың кебін киген, олар да еш өзгеріс жасамапты. Мекеме басшысы мұның барлығын мамандардың жетіспеушілігімен байланыстырады. Ол кезде үлгенде біздің водитель үлген ғой, ол енді бір білді ғой. Оңғи әйелдер жұмыс істейді. Сонда бергені кейін білді ғой. Қазір ауыстырамыз. Мемлекеттік тіл сауаттылығына қатысты мәселелер тек аудандық әкімдікке қарасты мекемелерде емес. Мәселен, Шу қалалық емханаға кіргеннен бастап тұрғындардың назарына ілінген стенд тақтайшылардың басым бөлігі тек орыс тілінде жазылған. Бұған жауап берер жауапты басшы да орнында емес. Бұларды беріп қойдық қазақшасына. Енді заказ тапсырма беріп қойдық, енді қалай болады, сразу қоямыз орнына. Міне біз Шу қалалық емханасының ішіндегі тек орыс тілінде жазылған стенд тақтайшаларға куә болдық. Ондағы олқылық тек ол ғана емес. Мінекей сырттағы тұрғындардың назарына ұсынылған бірқатар тақтайшалар да тек орыс тілінде жазылған. Мемлекеттік тілге мемлекеттік мекемелер жауапсыздықпен қараса қалай болмақ? Мәселен, Шу ауданындағы қаржы, мемлекеттік кірістер, тұтынушылар құқығын қорғау мекемелерінде де осындай жағдайлар орын алған еді. Кеткен кемшілікке мекеме басшыларының берген жауабы мынадай. Қазір Телком өтіп кеткен ғой. Телкомның балансында біздің дегеніміз қарамайды. Сол себептен біз хаттың бәрін жолдырамыз. Ол маңдайшада келіпті бірінші үйге дейін құдаға ауыстырды. Ол ана плакатта жазып тұр, онда айтып тұрсыз ғой. Маңдайшада. Е, ол ауыстырды. Бір-екі күнде ауыстырамыз. Неміз ауыстырдық. Әлі Тараздан бізге жаңа несін әкелген жоқ. Бәрін бізге Тараз жеткізеді. Бүгінгі таңда бұл мекемелердің бірқатары өз кемшіліктерін ретке келтірген. Олардың қатарында аудандық кірістер басқармасы бар. Кірістер басқармасы деген ол сразу қалай бірінші үйлде күшіне енді заң, сол кезде сразу деректердің бәрі стандартқа сай ауыстырып қойдық бәрі, жазуларды ауыстырып қойдық бәрі. Ал тұтынушылар құқығын қорғау департаментіне қарасты мекеменің мамандары болса, кеткен кемшілікті түзету былай тұрсын, тіпті өз жұмыс орындарының қалай аталатынын білмейтін болып шықты. Айбала, бері келші, қазақша айтып берші, қандай мекемеміз қазір. Шу ауданындағы орман және жануарлар дүниесін қорғау жөніндегі мекеменің маңдайшасы заң талаптарына сай кесілінбеген. Жауапты басшы болса, нақты жауап бере алмады.
Қазірде жол жиегінде ілініп жар салып тұрған жарнаманың жартысынан көбі басқа тілдерде жазылғаны өкінішті әрине. Жалпы аудан орталығы бойынша тауарын жарнамалайтын тақтайшаны өзге тілде жазатындардың қатары азайып келе жатқандығы қуантады. Мәселен, біз қазір Шу қаласындағы орталық базардың маңындамыз. Бірнеше ай бұрын осында түсірілім жұмыстарын жүргізген уақытта көптеген сауда орындарының атауы басқаша тілдерде еді. Ал сол уақыттан бері көп уақыт өтпесе де бірқатар кәсіп иелерінің мемлекеттік тілге мойынсұна бастағаны қуантады. Қала көшелерінде орын алған заңсыздықтар туралы газеттер мен телеарналар талай рет мәселе көтеріп, сыни материалдар жариялап келеді. Бірақ бұл мәселеге жеке кәсіп иелері де жауапкершілікпен қарау керек. Бұл пікірімізге аудан ақсақалдары да қосылады. Бұның өзі менің ойымша қазіргі азаматтарымыздың өз ана тіліне деген көзқарасының төмендігі. Әйтпесе, мәселен, өз ана тілін білмеген адам өзінің анасын буындырып өлтіргенмен бірдей қазір деп есептелінеді. Ал енді қазіргі жағдайда өзінің барлық ешқандай егемендік алған жағдайда онда оны ешкім қыштап, әйтпесе бір басқа да бір жағдай жасап жатқан жоқ дегенмен де өзінің ана тілінде сөйлеп, өзінің ана тілінде жазып, өзінің ана тілінде барлық жағы жарнамаларды да ана тілінде берген менің ойымша өте құптарлық нәрсе. Сондықтан мен өзім ол жағын мақұлдаймын. Дұрыс сол жағы. Мәселен, келешегімізде біз латынға көшіп жатырмыз. Латынға көшіп жатқанымыздың өзі де дұрыс. Біздің бұрынғы ата-бабамыздың өтіп кеткен әріптері, соған біз көшіп жатырмыз. Мәселен, көрші мемлекеттеріміз, мәселен, Өзбекстан, Тәжікстан баяғыда көшіп кетті. Ал енді біз келешекте осыған көшу жағдайына біз қазір бет дұрыс жасап жатырмыз. Бұл өте құптайтын нәрсе. Келешекте менің ойымша осының бәрі болатын шығар деп ойлаймын. Ардагерлер кеңес төрағасының айтуынша, қазіргі уақытта мемлекеттік тіл мерейі жылдан жылға жанданып, абыройы артып келеді дегенді айтады. Сондықтан бұл бағыттағы жұмыстарды кешенді түрде жүргізу керек. Бұл біздің әкімшілікте істеп жүрген азаматтардың көзқарасының дұрыс еместігі. Менің ойымша солай. Одан басқа не айтуға болады оған? Жұмыс жасалып жатыр, бірақ әлде пәрменді жұмыс жасауымыз керек. Әсіресе біздің балаларымызға, жас балаларымызға, олардың қазір көзін ашып, тілден бұрын үйренетіні мына қалтапон, салтапон, осы телефондар. Соның барлығы түгел орыс тілінде, мультфильмдердің бәрі орыс тілінде, осы үгіт насихат мына ақпараттың бәрі орыс тілінде болып жатыр, мәселен телевизор басқасы да. Ал енді соны тоқтату керек менің ойымша. Оның бәрін тоқтатып, мына бала бақшадан бастап өзінің ана тілінде сен тәрбие беру керек біздің келешек ұрпағымызға. Егер ондай болатын жағдайда менің ойымша бір 10-15 жылда біздің ұрпағымыздың бәрі түгел қазақ тілінде сөйлейтін болады. Енді оның бер жағында мәселен орыс тілді азаматтарымыз бар. Ол кісілер біздің қазақ тілімізге деген орыстардан гөрі қиянат жасап жатқан сол кісілер. Негізі орыс тілді қазақ азаматтары. Осылардың мәселен бері қарай бет бұруы менің ойымша дұрыс болар еді. Шу ауданында көрнекі ақпарат жұмыстары өз деңгейінде жүргізілуде. Мәселен, соңғы жарты жылдықта бірнеше рет құзырлы орындар мен рейдтік жұмыстар жүргізілген. Шу ауданында мынау қазіргі таңда біз мағынасы ескірген көшелерменен жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Ауданда 90 көше бар болатын, мағынасы ескірген, солардың қазір жекеуі қалды, 34 кісі есіммен аталған көшелер, орыстың классиктері, белгілі академиктер, және Совет одағының батырлары, мінекей сол кісі атауларын біз қалдырдық. Ал енді басқа да мына Водокашка, Водопадная деген осындай атауларды біз жер су атауларымен ауыстырып жатырмыз.
мынау Шоқпар ауылында 3 көше, Бірлік ауылында 6 көше, мына Шу қаласынан 38 көшені қайта атау жөнінде құжаттар топтамасын облыстық басқармаға жөнелттік. Сондай ақ аймақтағы идеологиялық тұрғыдан ескірген елді мекендер мен көше атауларын өзгерту бойынша да бірқатар жұмыстар атқарылған. Бүгінгі жарнамалар жөнінде біз жыл басынан бері екі зерделеу рейдін жүргіздік. Мынау жеке кәсіпкерлерге мына брошюра жасап бердік. Мынау заңның талабына байланысты орналастыру жөнінде. Одан кейін мынау орысша сөздер, қазақша сөздердің жаңағы дұрыс жазылу емлесін жаңағы өзіміз қолға алып, он шақты адам мен жаңағы рейдтік жұмыстар жүргізіп, соны қазір кәсіпкерлерге тараттық. Қазір алдын ала мынау кейбір кәсіпкерлер қабыл алып, оны қыстырып жатыр қазір сол мәтінменен. Былтырғы жылменен салыстырғанда ілгерілеушілік бар. Мәселен, анау Шу қаласындағы орталық мынау сауда сервис базарының төңірегіндегі ғимараттарда жарнама тіптен жабайы болып кеткен. Қазір соның бәр ыңғайға келіп, бір оң шешімін тауып жатыр. Мәселен, тіл сақшысы хабарының өткен шығарылымында айтылған мәселелер бұл жолы оң шешімін тауып отыр. Сондай-ақ елбасының рухани жаңғыру мақаласына сәйкес түсіндіру жұмыстары мен насихаттық шаралар ұйымдастырылып тұрады. Жарнамалар мен ақпарат орындары, оғанда да қазір біраз жұмыстар жүргізіліп жатыр. Бұл жерден кәсіпкерлер мен немен қазір ауданнан арнайы топ құрылып, аудан әкімінің ықпалымен қоғамдық келісім мүшелері, депутаттар осы кәсіпкерлермен түсіндіру жұмысы арасында жүргізіп, біраз жарнамаларды мемлекеттердің несіне заңына келтіру мақсатында жұмыстар жүргізді. Сонымен қатар аномастика мәселесі де бар. Бізде ауданда 500-ден аса көшелер бар. Негізінен бәрі жаңа заң аясында жаңа талапқа келтірді. Дегенмен енді мән мағынасы өзгерген, бір 85 көше бар. Мұның ең көбі Шу қаласында. Сол оғанда да ол бойынша да біраз жұмыстар жүргізіліп келатыр. Біраз көшелерін ауыстыру жөнінде қазір облыстық аномастика комиссиясында да ұсыным жолданды. Дегенмен енді кемшіліктер де бар енді. Оны айтып кету керек. Енді кәсіпкерлер жағынан енді көшеде бізде көп қате жарнамалар кездеседі. Ол бойынша енді бүгін күнге келбеті бар жаңағы кәсіп орындарының, ол бойынша қазір қала әкімшілігінде де біраз жұмыс жасап, біраз хаттамалар толтырып, сотқа материалдар жолдап, сол арқылы да тәртіпке келтіріп отыр. Сонымен қатар, біз аудан әкімдігінің ресми сайтындағы мемлекеттік тілдің ахуалын қараған болатынбыз. Сайттың бірлі жарылым бөлімдерінде қателіктер кездеседі. Сайттарын аудан әкімшілігінің ақылы жаңартылып отырды. Сонымен қатар, ұжаған өзімізде ішкі саясатта да жаңағы ақпаратты толықтыру мәселесі де ішкі саясат бірлесіп жұмыс істейді. Енді қателер болса, онда да сынды біз дұрыс қабылдап, оны келешекте болашақта жол бермеу үшін оны қатаң бақылауда ұстап отырамыз. Мемлекеттік тілдің мүддесін қорғау сіз бен бізге парыз. Кез келген жерде ана тіліміздің шұбарланғанын байқасаңыз, үнсіз қалмаңыз. Сонда ғана тіл тазалығы жолындағы күресіміз нәтижелі болмақ. Тіл сақшысы ол сіз бен біз. Амандықта болайық.